Ташкент. 2200 жылдық тарихы бар қала. Осынша жылды артта қалдырған мегаполис өмірдің барлық салаларында, мәдениетте, дінде, тарихта өзінің айшықты ізін қалдырды. Бұл өз кезегінде Өзбекстан астанасының сәулет келбетіне де әсер етпей қоймады. Шығыс елдерінде базар әрбір қаланың жүрегі саналады. Бұл орайда Ташкент шаһарында шет қалмайды. Талай ғасырлар бұрын аталмыш қала Орта Азияның маңызды сауда орталығына айналып үлгерген болатын. Біз қазір Чорсу деп аталатын Ташкент қаласының ең ежелгі орталық базарында тұрмыз. Парсы тілінен аударғанда Чор төрт, су жол дегенді білдіреді, яғни төрт жол, жолдардың қиылысы. Это было место, на которые прибывали стекали. Бұл жер әр қаладан, әр облыс аумағынан саудагерлер өз тауарларына келіп саудамен айналысатын орын болған. Мұнда айырбаш жүргізілетін. Сауданың бұл түрі сонау ескі замандарда басталып, орта ғасырларға дейін жалғасқан. Жүздеген жылдар аралығында бұл базар өзіне жақын жатқан аймақтардың экономикалық орталығына айналады. Оның маңында тұрғын үйлер салынып, жаңа көшелер пайда бола бастайды. Чорсу осылайша сауда саттық орын ғана болып қоймай, күн өткен сайын маңыздылығы арта түседі. Средние века, например, базар был не только для торговли. Мәселен, орта ғасырларда базар тек сауда үшін ғана қажет болған жоқ. Ол кездері әрбір ер азамат күніне бір рет базарға барып келуді өзіне міндет санайтын. Себебі қарттар мен жұмыс істемейтін басқа да адамдар күнделікті жаңалықтарды базарға келіп біліп отыратын. Орта Азиядағы, әсіресе Өзбекстандағы базар бұрындары қайнаған өмірдің ортасы болды. Қазірде солай. Сауда саттық іскерлік өмір барлығы да осы жерден өрбиді. Ұлы Жібек жолының бойында орналасуы Чорсу базарының, сонымен бірге Ташкенттің де Еуразиядағы ең ірі сауда жолының маңызды нүктесіне айналуына себеп болды. Көпестер қару жарақ, мақта мата, ыдыс аяқ, шай мен күріш әкелетін. Сондай ақ орта ғасырларда құны алтынмен өлшенген дәмдеуіштерді де сататын. Үндістанда сатылатын дәмдеуіштер мен Қытайда сатылатын дәмдеуіштерді ұлы Жібек жолының осы нүктесінен де оңай табуға болатын. Бұл жерде сонымен бірге өзіміздің де жергілікті дәмдеуіштер сатылған. Can imagine like perhaps these cities like let's say 500 years ago when Көзіңізге елестетіңізші. Мәселен, 500 жыл бұрын делік. Ұлы Жібек жолымен жүріп бара жатып осындағы барлық базарларды Қытайдан, Үндістаннан, Венециядан, Парсы елдерінен келген саудагерлерді көресіз. Түрлі тағамдар мен ас түрлері сансап тұрған көшелер, қайнаған өмір. Сіз осының барлығын шын сезінесіз. Мұның өзі керемет емес пе? Буэнос-Айрестен келген Фернандо Ташкентке жету үшін бірнеше ай жол жүрген. Неліктен осыншалықты ұзақ дерсіз? Ол мұнда ұлы Жібек жолының бағытымен келіпті. Және өз сапарында заманауи көлік түрлерін сирек пайдалануға тырысқан. I'm doing a long journey around the Silk Road. Мен ұлы Жібек жолымен ұзақ сапарлатып келем. Өз сапарымды осыдан 6 ай бұрын Барселонадан бастадым. Қазақстаннан Өзбекстанға 15 күн бұрын келдім. Ол аралықта Хиуаға, Бұхарға, Самарқанға бардым. Ал қазір осы Ташкенттемін. Хива, Бұхара, Самарқан, and now I am in Ташкент.
Ерекше жиһангезге мүлде таныс емес адамдар көмек қолын созуда. Тамақ, сусын, ұйықтар орын мен байланысты еш қиындық туындамапты. Мұндай жайлы саяхатшының уақытын үнемдеп, Өзбекстанның ерекше сәулет өнерімен жақынырақ танысуына жол ашқан. Мен сәулет өнерінің маманы емеспін, десе де керемет. Бұл жөнде ештеңе білмесең де мұндай жерлерге келгенде өзіңді бейне бір кішкентай құмырсқадай сезінесің. Өйткені олар сондай үлкен, сондай әдемі. Мына мозаиканың бөлшектері жоғары талғаммен жасалған. Хазрет имам. Өзбекстан тарихынан сыр шертетін сәулет ескерткіштері орналасқан бүтін дейбір кешен, шағын қалашық іспетті. Бұл жерде 10-шы ғасырдан бері тұрғызылған әр дәуір тұсында салынған бірнеше ғимарат бар. Сам комплекс Хазрет имам входит мавзолей, входит мечеть на мозгах. Хазрет имам кешеніне кесене, Барахан медресесі, имам барак медресесі, Теляшейх мешіті және 2007 жылы салынған заманауи ғимарат. Хазрет имам мешіті кіреді. Мечеть, которая была построена в 2007 году, так и называется Хазрет имам. Кешенге алғашқы имамдардың бірі уағыздаушы ғалым Әбу Бәкір Мұхаммед Кафал Шушидің есімі берілді. Ол дүниеден өткен соң жатқан жеріне кесене тұрғызылады. Уақыт өте келе бұл жер мұсылмандар келетін қасиетті орынға айналып кеткен. Первый мавзолей Абу Бакр Шуши. Абу Бакр Шушидің кесенесі 978 жылы дүние салған соң тұрғызылды. Бірақ ол ғимарат бұл күнге дейін жетпеді. Яғни біздің қазір көріп тұрған ғимаратымыз 16-шы ғасырдың құрылысы. Одан соң да ғимарат талай бұзылған, кейбір бөліктері қайта салынған. Шатыры күмбезінің бір шеті 18-19 ғасырда жөнделіп қайта тұрғызылған. Әубәкір Шуши кесенесінің жанында намазгох мешіті тұр. Ғалымдар бұл мешіттің қашан тұрғызылғанына нақты жауап тапқан жоқ. Қазіргі ғимарат 19-шы ғасырда салынған, ал табылған археологиялық қазбалар мешіттің басқа ғибадатхананың орнына тұрғызылғанын растайды. Ғимарат 19-шы ғасырда тұрғызылды, бірақ ол осыған дейінгі намазгох мешітінің үйіндісінің үстіне салынған. Бірінші мешітінің іргетасы шамамен Әбу Бәкір Шушидің кесенесі тұрғызылған уақытта қаланған болу керек. Ғимарат тік төрт бұрыш пішіндес, ұзын етіп жасалған. Ортасында қысқы залы бар, ал жан жағы құлшылық ететін орын болған. XIX ғасырдың екінші жартысында Ташкент Ресей патшалығының құрамына енді. Қала халқының саны өсе түсіп көптеген жаңа көшелер мен ғимараттар пайда болды. Уақыт өте келе бұл қаланың өзіндік ерекше сәулет стилі пайда болды. Мұны түркістандық отарлық стиль немесе түркістандық модерн деп те атайды. Сұр қоңыр түсті, сыланбаған кірпішпен қаланған ғимараттар. Сыланбағандықтан да мұнда күрделі қалау тәсілін еркін қолдануға болады. Тек Ташкенттің ғимараттары емес, сонымен бірге көптеген түркістандық ғимараттар да осындай күрделі қалау тәсілімен тұрғызылған. 19-шы және 20-шы ғасырдың аралығында пайда болған жаңа қала аталатын ауданда орналасқан мына ғимаратты түркістандық модерннің бір үлгісі ретінде қарастыруға болады. Банков Ташкенте. Орта Азияның маңызды нүктесі болғандықтан да Ташкентте банктер өте көп. Солардың ішінде патшалық мемлекеттік банктің Ташкенттік бөлімшесінің беделі ерекше. Банка.
Бұл аумақта 70-ші жылдары пайда болған банк жалдамалы ғимараттарды пайдаланған. Банк маңызды құрылым болғандықтан арнайы ғимарат салу қажеттілігі туындайды. Ол бірінші кезекте тоналудан қорғалуы тиіс еді. Мұның барлығы да Ташкентте 1895 жылы тұрғызылды. Жоба авторы Вильгельм Гейнцельман. Ол сол кездегі Түркістан генерал-губернаторының құрылыс жөніндегі көмекшісі болған. Шаһардың біраз ғимараттары соның жетекшілік етуімен тұрғызылды. Автор сонымен қатар сейсмикаға қарсы құрылыс нормаларын дайындаған. Әлі күнге дейін құрылыста осы нормалар пайдаланып келеді. Ал мына ғимаратта 100 жылдан бері ештеңе де өзгерген жоқ. Бәрі де сол күйінде. Соңғы жылдары Ташкент қаласының банктер серіктестігі банкісінің мұражайын ашуды қолға алып, мұнысы сәтті жүзеге асты. Өткен жылы біздің банкирлеріміз, олардың ішінде мемлекеттік және жекеменшік банктер де бар, осы мұражайдың салтанатты ашылуын өткізді. Негізінен ғимаратты толық мағынасындағы мұражай деп те айтуға келмейді. Бұл жерде қазіргі таңда Өзбекстан банкінің бір бөлімшесі орналасқан. Құрылыс жақсы сақталған күйінде әлі күнге дейін халқына қызмет етіп келеді. Это дверь вот Мұна есікке қараңыз. Мұнда тіпті жылы жазылған. 1850 жылы ол Санкт-Петербургте жасалып, осы жерге қойылған. Әлі де өз қызметін мүлтіксіз атқаруда. Біз оны күнде ашып жабамыз, пайдаланып келеміз. Керемет. Қараңшы, қандай жуан есік. Соған қарамастан әлі де іске жарап тұр. Жұмыс істейді. Мұна жерінен кілтпен жабуға болады. Күнде сан ашылып, сан жабылады. Көптеген керек жарақтар сол дәуірдікі. Қазіргі заманауи қаржылық нарықта әрине пайдаға жарамайды. Мәселен, ақша салынған қапты салатын көтергіш, ресми құжаттарға арналған баспа қазір қажет емес. Сондықтан да оларды сол кезеңнің құнды жәдігер ретінде мұражайға қойған. Бірақ ғимарат түгел дерлік өзгеріп кетпеді. Себебі Өзбекстан халқы өзінің тарихына, өткеніне ерекше құрметпен қарайды. Еденге төселген сырлы кірпіштері сол күйінде сақталған. Салыстырып қараңыз, айырмашылығын анық көресіз. Мына жерде жаңасын салған, ал оның маңындағылары түп нұсқа. Түркістандық стильдің тағы бір үлгісі Ташкенттегі Вестминстер университеті. 20-шы ғасырдың басында негізі қаланған құрылыс алғашқыда басқа үлгідегі оқу мекемесі ретінде жобаланған. Оны алғашында Георгий Михайлович Сваричевский 1915 жылы 2-ші Ташкентті қыздар гимназиясына арнайы салған. Ташкентте қыздарды оқытатын мекеме жеткіліксіз еді. Себебі қыздарды училищеге, кадет корпусына, теміржол училищесіне де тіпті жекеменшік оқу орындарына да қабылдамайтын. Ал білім алғысы келетін қыздар көп еді. Бір гимназия жеткіліксіз болды. Жалпы Ташкенттегі барлық құрылыстардың бір ерекшелігі, сәулетшілер құрылысты жобалау барысында ғимараттың барынша берік әрі мықты болуы үшін барлық мүмкіндіктерді пайдалануға тырысқан. Интересно, что пристенные контрафорсы. Бір қызығы Ташкенттегі ғимараттардың қабырғалық бүйір тіректері тек әсемдік үшін ғана емес, сонымен бірге Ресейдің барлық қалаларындағыдай нығайту үшін де қолданылған. Сәулетші Ташкенттің сейсмикалық қауіпті аймақта тұрғанын ескеріп, ғимараттың жер сілкінісі кезінде қирап қалмау үшін мына бүйір тіректермен нығайтқан. Әлішер Науаи атындағы үлкен театр. Бертінгі жылдары салынған құрылыс. Жоба жұмыстары 1939 жылы басталады. Бірақ көп ұзамай құрылысты тоқтатуға тура келеді. Себебі ол тұста 2-ші дүниежүзілік соғыс басталып кеткен еді. Этот театр был построен. Бұл театр 1948 жылы салынды. Бірақ жобасы соғысқа дейін 30-шы жылдардың соңында қолға алынған. Байқау ұйымдастырылып, бұл байқауға біраз жоба қатысқан. Көптің ішінен Ленин кесенесінің авторы белгілі сәулетші Алексей Щусевтің жұмысы озық деп танылады.
жатыр мавзолей Ленина. Ташкентте ол Алишер Науаи атындағы театрды жобалады. Здание, оно представляет собой классический европейский... Ғимарат классикалық европалық театр құрылымына сәйкес салынған. Яғни бұл дәл Ла Скала залы мен Вена операсының залына ұқсайды. Театрдың ішін безендіру үшін Бұқара, Самарқанд, Хиуа, Ферғана алқабының ең мықты деген суретшілері арнайы шақырылды. Орталық концерт залын қоршап тұрған 6 астаушының әр қайсы ел аудандарының ерекшелігінен хабар беріп тұруға жетеді. Мына жерден ұлттық өрнектерді көруге болады. Мұнда Өзбекстанның көптеген сәулетшілермен шеберлері жұмыс істеген. Оның өзіндік ұлттық бояуы бар. Бұл опералық театр. Шындығында посткеңестік дәуірде салынған басқа театрларға ұқсамайды. Қызыл әскердің жеңіске жететініне ешқандай күмән болмады. Сондықтан да театрдың құрылысы 1944 жылы жалғасын тапты. Осылайша екінші дүниежүзілік соғыс құрылыс жұмыстарына өз әсерін тигізді. 1945 жылы Ташкентке Квантун әскерінің құрамында шайқасқан жапонды тұтқындар жер аударылған. Құрылыс аяқталар тұста бұл ғимаратты салуға олар атсалысқан болатын. Театр әйгілі ақын Әлішер Науаидың есімін 1966 жылы еленді. Театр жұмыс деген уақытта оның сахнасында әлемдік классиктердің Аида, Ригалетта, Борис Годунов, Ромео мен Джульетта сынды ең үздік шығармалары сахналанды. Бәрі де талғамы жоғары көрерменнің қалауына сай. Өзіңе қатты ұнайтын ерекше партиялар болады. Маған Фауст операсындағы Мефистофель партиясы жүрегіме жақын. Өткен ғасырдың 60-шы жылдары, КСРО сәулет өнерінің алтын ғасыры басталған кезең болып есептеледі. Сәулетшілер негізінен әлемде баламасы жоқ, кеңестік модернизм стилін ұстанады. Заман талабынан Ташкентте қалыс қалмады. Нәтижесінде бұл жерде айрықша сәулет туындысы панорамалы кинотеатр пайда болды. Это здание было совершенно новой вехой. Бұл Ташкент сәулет өнер тарихындағы жаңа кезең еді. Бұл кезең біздің қаламызда кеңестік модернизмнің мүлде басқа, жаңа бағытының пайда болуына әсер етті. Модернизма в нашем городе. Авторлық ұжым алдын ала дайындалған үш нұсқаның ішінен басты залдың шеңбер пішінде жобасына тоқталды. Сәулетшілер римдік дорикалық капителін үлгі ретінде алған. Нақтырақ айтсақ, оның кесіндісі негізге алынды. Орта Азиядағы ең үлкен панорамалы кинотеатрдың құрылыс жұмыстары 1962 жылы басталып, 1964 жылы аяқталды. Ал 2 жыл өткен соң ғимарат ең қатал сыннан өтті. Ол табиғат апатында сыналды. Бір мың тоғыз жүз алпыс алтыншы жылы орын алған алапат жер сілкінісінен аман қалып, пішінін толықтай сақтап қалған жалғыз кинотеатр. Оның аман қалуына ішінің құрама конструкциялардан құралғандығы себеп болды. Жекелеген темір-бетонды панельден жасалған олар кейін жиналып қалатын. Ал жабындының өзі орта тұсына қарай бекітілетін. Болаттан жасалған сәулет әріздес конструкциялардан тұрады. Бірнеше жыл өткен соң Ташкентте метрополитеннің құрылысы басталады. Бұл сол кезде Орта Азия аумағындағы ең алғашқы метро еді. Өткен ғасырдың 70-ші жылдары Ташкент халқының саны 2 миллионға жетті. Яғни қаланың көлік құрылымын жақсарту қажеттілігі туындады. Нәтижесінде Ташкент метрополитенін салу керек деген шешімге келді. Метро құрылысшыларының жұмысына Ташкенттің сейсмикалық қауіпті аймақта орналасуы кедергі болды. 1966 жылы болған жойқын зілзаладан кейін қала енді ғана қалпына келіп жинала бастаған түсі. Сондықтан да метрополитеннің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге келгенде барлық мүмкіндіктерді қалт жібермеуге тырысты. Каждая станция метро
длиной. Әрбекеттің қашықтығы шамамен 100 метрді құрайды. Әрғайсы 3 кезеңге бөлінген. Мұна жерден сейсмикалық бекітпелерді көре аласыздар. Ол түгелде бекет аумағымен өтеді. Сонда яқты бесінде де бар. Мұна жерде күмбездің дәл ортасынан өткен. Күмбезді жары өткен анық байқалады. Сейсмикалық бекітпелер не үшін керек дейсіз ғой? Жер асты дүмпуі кезінде немесе қандай да бір өзгерістер бола қалса, мына 33 метрлік бекітпелер еш қозғалмайды. Олар сол күйі берік тұрады. Они не сдвигаются. Они вот как есть, они будут фиксированными. Ташкент метросының ең алғашқы жолағы 1977 жылы ашылды. Құрылысшылардың бекет дизайнына ерекше мән берген аңғарылады. Олар талай ғасырлардан бері Өзбекстан шеберлері жандандыра түскен ұлттық стильге басымдық берген. Каждый купол здесь абсолютно индивидуален. Бұл жердегі әрбір күмбез ерекше, бір-біріне ұқсамайды, қайталанбайды. Күмбездерді шыны бөлшектермен және алтын түсті үлдірмен зерленген қыш тақта тастармен өрнектелген. Ал бағаналар мен еденге гранитті пайдаланған. Бұл өзіміздің жергілікті гранит пен газгандық мәрмәр. Газган кен орны бар. Мәрмәр шығаратын шағын қалашық. Небольшой городок, в котором производится, вот именно добывается наш мрамор. Ташкент метрополитенінің әрбір бекетін таза өнер туындысы деп қарастыруға бола. Себебі еш қайсысы да бір-бірінің дизайнын қайталамайды. Станция метро космонавтов, она разрабатывалась... Ғарышкерлер метро бекетінің жобасымен жұмыс деген институтта дайындалды. Бұл туындының авторларын жақсы танимын, және бұл жобаның жұмысы қалай жүргізілгенін, олардың қандай қиындықтардан өткенін білем. Проектировалось, с какими сложностями, с какими трудностями сталкивалось. Сәулеті бір-біріне ұқсас келетін ұлттық нақыштағы өрнектер пайдаланылған басқа бекеттерге қарағанда аталмыш бекетті заманауи етіп жасауға тырысқан. Сондықтан да бекетті безендіруге арнайы жас сәулетшілер шақырылған. Очень интересное решение боковых стен этой станции. Бұл бекеттің қабырғаларының терезе іспетті жасалуын өте сәтті шешім деп білем. Мына терезелерде белгілі суретшіміз Бахадыр Жалалов ғарыш саласына еңбегі сіңген тұлғалардың бейнесін салды. Онда көш басын Коперник бастап Терешков аяқтаған. Замечательных людей, имена которых связаны с космосом, начиная от Коперника и кончая Терешковой. Сексенші жылдары Өзбек астанасының сәулет ландшафтысында жаңа ғимараттар пайда болды. Олар әлі күнге дейін Еуропа сәулетшілерінің қызығушылығын тудыруда. Сол жылдары тұрғызылған жемчуг деп аталатын мына тұрғын үй кешені кеңестік конструктивизмнің бір үлгісі. Дәл сол тұста сәулет өнерінде реформалар кезеңі басталды. 70-ші жылдардың соңына дейін сәулетшілер ғимараттың стилистикасына сай, құрылыс жұмыстарын жүргізетін. Жаңа стиль модернизм болды. Ал 70-ші жылдардан кейін көп сәулетшілер Өзбекстан мен Ташкенттің, өзбек халқының ұлттық дәстүрі жайлы мақалаларды жиі жаза бастады. Осы қысқаралықта сол кезеңдегі сәулет өнерімен біздің ұлттық дәстүріміз өз ара үйлесім тауып араласып кетті. Жемчуг тұрғын үй кешені 1985 жылы сәулетші Офелия Айдынованың жобалауымен салынды. Бұл үй Ташкенттегі темір-бетоннан жасалған ең алғашқы көп пәтерлі ғимарат. Құрылысшылар Өзбекстанның дәстүрлі сәулет өнерінде қалалық қауым махалласына ұқсатып, 16 қабатты ғимаратты тұрғызды. Дәл осы жер сәулетшінің түпкі ойымен мақсатын айқын көрсетіп тұрғандай. Мұна аймақ үйдің ауласы ретінде жүреді. Бізде мұндай жерді ховли деп атайды. Бұл тектес жобалаудың басты ерекшеліктері ол аула және пәтер.
яғни жобалаудың бұл тәсілі қала сыртындағы тұрғын үйлерді салуда жиі қолданылады. Онда адам бірінші аулаға, содан кейін дәлізге, одан соң үйіне кіреді. Сәулетші бұл үрдісті көп қабатты тұрғын үйге де сәтті қолданған. Екі мың жылдық тарихы бар Ташкент қаласы талай кезеңдерден өтті. Ол сол аралықта Шалғайдағы шағын ауылдан Орталық Азияның ең ірі әсем қаласына айналды. Өзбек халқы сәулет ескерткіштеріне ерекше құрметпен қарайды. Соның нәтижесінде Өзбекстан астанасы ескіден келе жатқан өзінің айрықша сұлу келбетін сол күйінде сақтап қалған.